Assalamualaikum, қайырлы таң, құрметті көрермендер, тыңдармандар, қалдарыңыз қалай, денсаулықтарыңыз үй жаман есен ба? Мінекей бізде кезекті маңызды, мәнді, мағыналы тікелей эфир сабағымыз. Мынау әз Наурыздың құрметіне деп 3 күн бойы таңғы сағат 7-де Алматы уақытымен кризистен сабаққа деп аталатын сондай бір рухани дәріс плюс рухани жеке талқы жасаймыз иншалла. Кризис, қай салада кризис, мейлі материалдық тұрғыда, жұмыс, қызмет, кәсіп, қарым қатынас, денсаулық, рухани кризис, иә, кімде қандай дәл қазіргі уақытта кризис болып жатыр, осы тікелей эфирге хабарласып, мүмкін 12 жылдық тәжірибемді қолдана отырып, сізді сол бір кризистен түйсік деңгейінде шығуға көмектесе аламын деп ойлаймын, Алла қаласа. Келістік па? Біріншіден, бәріңізді шын жүректен келіп жеткен түркітілдес елінің жаңару жылы, жаңа жылы, иә, құтты болсын, ақ мол болсын, отбасыңызда береке, бірлік, ынтымақ, ауызбіршілік болсын, әлеуметтік материалдық қаржылық жағдайыңыз тәуелсіз, еркін болсын, қайда жүрсек те Алланың назарында, бақыттың, қуаныштың базарында жүрегенше Алла. Дауыс қалай шығып жатыр? 1, 1, 2, 4, 5 дауысты бір бағалап қойыңыздар. Дауыс жақсы шығып жатыр ма? Олай болса бастайық, бисмилля. Мен мына жерге қазір нөмір жазам, сол нөмірге хабарласып. Хабарласып, өзіңіздің сұрағыңызды қойсаңыз болады. 8702 408 нанана нанана деген нөмірге. Тек, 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 сказал Марат демекші. Иншалла эфир сақталады деп ойлаймын. Бұның аудио нұсқасы менің телеграм каналыма салынады. Мінім қазір микрофонмен жазып жатырмыз. Өте жақсы, анық, тамаша дауыспен. Және де видео нұсқасы инстаграмда сақталады. Уақытша бірақ. Ал егер бір ай, екі айда кейін көретін болсаңыз, онда YouTube-тан табаласыз. YouTube-тан Алмас Ақын кризис деп терсеңіз, осы видео шығатын болады. Келістік қой. Қанекей, кімде қандай кризис болып жатыр қазір? Қарым-қатынаста, жұмыста, кәсіпте, ақша, тағы басқа. Осы нөмірге қазір хабарласыңыздар. Мен сіздерді күтіп отырмын. И бастайық, бисмилла. Оған дейін қысқаша алғы сөз ретінде, кіріспе ретінде түсіндіріп өтейін. Неге тақырып кризистен сабаққа? Себебі кез келген кризистің артында сабақ болады. Сабақ болады. Алла Тағала сол кризис арқылы бізге сабақ үйретеді. Сабақтың артында сүйіншісі болады. Егер біз сол сүйіншіні алатын болсақ, онда өміріміз жаңарады. Жаңарады. Яғни Алла Тағала бізге кризисті не үшін береді? Өмірді жаңарту үшін. Бірінші қоңырау, саламатсыз ба? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Наурыз құтты болсын. Аха. Аха, жақсы. Атыңыз кім? Қай қаладан боласыз? Есімім Арайлым. Мхм. 25 жастан. Мхм. Екі балам бар, тұрмыстамын. Мхм. 25 жаста екі балам бар, тұрмыстамын да. Иә. Жақсы. Мен жалпы кризисте жүрген адаммын. Қандай кризисте жүрсіз? Рухани жағынан да, жалпы бүкіл жағынан да. Аха. Арақатынан. Отбасымда да. Болдасын.
мен нашарлап кетті. Қанша уақыт болды тұрмыс құрғаныңызға? Жаз айында 4 жыл болды тамағыз. 4 жыл болды, ә? Қай уақыттан басталды кризис қарым-қатынаста? Негізі мүлдем екеуміз үйленгелі ауысқан емеспіз. Осы 2 жыл алдын басқа өзінен 5 жыл үлкен көрген сөйлесетінін білдім да содан басталды. Көп нәрсе содан басталды. Екі жыл алдын білдім дейсіз ба? Иә, екі жыл алдын білдім. 5 жыл бойы сөйлесетін или 5 жас үлкен? Өзінен 5 жас үлкен көрген. Жаңа отырып қалған уақытпен сөйлесетін білдім да. Сөйтіп өзім содан бастап жоғалтып алдым. Сөйлескеннің қандай айыбы бар? Сол мен қазір ойлаймын да, сол кезде ақымақ екенмін. Сөйлестім ма, жай қоя сал, үндемей қоя салсам да болады ғой деп. Жоқ, ол кезде мен ол менікі, ол ешкіммен сөйлеспеу керек, будто бір менің затым деген сияқты қылып көрген шығармын да. иә, сабақтарыңызды оқып солай ойлаймын, ақымақ болған деп. Бірақ ол кезде сонша уақытым бос та кетті да, шынданып иә бетім ашылып балама дұрыс қарамай ұрыс керіс вообще. иә, қазір өзім мен өзім ушықтырып жібердім бұл жағдайды, өйткені өзім мен алыстатып оған қостым да. иә, одан дағы сөйлестіріп жібердім. Вот енді болатын нәрсе болды, бірақ енді мен сол ішімнен қанша сананы қоқысқа тазарту деген істесемді ішімнен ашу ыза уже енді соға шығара алмаймын да. Өйткені неге шығара алмай жатырмыз білесіз ба? Ол мынандай алгоритм бар мына жерде. Алла тағала сіздің күйеуіңіз арқылы сізге бір сабақ үйретіп жатыр, үйретті 2 жыл алдын. Бірақ біз фокусты оның ар жағындағы себепке емес, яғни сабаққа емес, салдарға аудардық. Қалай фокусты салдарға аударамыз, яғни неге ол типа бөтен қызбен үйтіп әңгімелеседі анау мынау деген секілді, ол кезде біз ана артында тұрған сабақты ала алмаймыз, сәйкесінше проблема ушыға береді. Енді 2 жыл алдын болған оқиға, иә, басталған оқиғаның ар жағында қандай сабақ тұр, соны анықтап қабылдауға дайынсыз ба қазір? Окей, онда қазір фокусты ішкі жан дүниеңізге аударыңыз, көзіңіз жұмыңыз, терең демаламыз, жайменен 2 секунд ұстап жайменен дем шығарамыз, тағы да терең демалып жайменен дем шығарып, дем алып жатырмын, шығарып жатырмын, дем алып шығарған сайын денем босап жатыр, фокус өзіме ауысып жатыр. Сөйтіп жан дүниеңізге қоямыз фокусты, назарды, зейінді жүрекке қоямыз, өйткені бүкіл сұрақтың жауабы сол жүректе, ішкі түйсікте. Екі жыл алдын 23 жаста бедіңіз? Иә. Вот, 23 жастағы арайлым ренжіп ашуланып жүрген арайлымда. Енді сол ситуацияға жалпы сыртынан қараңыз, сыртынан. И сұрақ қойыңыз өзіңізге, бұл ситуация арқылы, күйеуім арқылы, жаңағына оның амалы арқылы маған қандай позитивті сабақ үйретті, қандай өмірлік мәні бар сабақ үйретті маған? Не ойламайтынмын, бала сияқты, кішкентай сияқты балам болса да. Ең бірінші есею деп еді, өйткені мен жаңағы бақытты едім ол кезде. Тек бір ғана алла мені тұшарға лақтырып жібергендей сезім пайда болды. Жаңағы есей дедім алға, өйткені мен қаттырақ айтасыз ба, анық шықпай жатыр? Есей деп айтты ау деймін маған.
А, есі үй керек. Есеюді үйретті. Аха. Өйткені мен сол кезде ең бірінші солай есейдім, содан бастап есейдім деп ойлаймын. Тағы. Тағы қандай сабақ үйретті? Қандай позитивті сабақ үйретті? Қандай өмірлік мәні бар? Ең Сабақты бірі көрсетті немесе үйретті? мен намаз оқып жүрдім да, жұмысқа шықпай жүрдім. Иә. Тұрмысқа шыққаннан кейін баламды босанғаннан кейін намазымды да тастадым. Алланы ұмытып кетіп мен жолдасымды қатты бірінші орынға қойдым. Вот. То есть, Құдайдың орнына күйеуіңіз қойып қойдыңыз. қатты жақсы көріп сондағы мені бақытты қылып жатқан күйеуім деген сияқты ғой. Аха. Алла емес күйеуім деген Вот. ой болып. Сосын Алла Тағала сізге сынақ жіберді. Иә? күйеуімнен сұрадым. Сен неге үйтесің? Неге бүйтесің деп. Ол дұрыс емес қой. Бақытты беретін мен ғой, күйеуің емес. Дұрыс па? Қуанышты беретін, берекені, ризық несібені беретін кім? Точно? Келісесіз ба? Мойындайсыз ба? Мойындаймын. Қайтадан мен қайтадан намазымды бастадым осы 2 ай болды. Молодец. Қабылдайсыз ба енді сол сабақты 2 жыл алдын үйреткен? Қабылдаймын. Молодец. Терең демаламыз. Қабылдаймыз. Қабылдаған кезде жеңілдік сезім болады, ерекше сезім болады. Қабылдадық па? Қабылдадым. Қандай сезім? Енді сол оқиғаны, сол ситуацияны жіберуге дайынсыз ба? Онда рахмет айтып, сол ситуацияны, сол ситуацияға, сол жағдайға, күйеуіңізге, сол әйелге, олар тек себепкер, олар тек себепкер, рахмет айтып, и өз еркіне жіберіңіз, босатыңыз. Терең демаламыз и дем шығару барысында жібердім, босаттым дейсіз. Рахмет сендерге маған сабақ үйретуге себепкер болғандарыңа. Сендер болмасаңдар мен бұл сабақты алмайтын едім. Шатасып адасып жүретін едім. Құдайға қарсы шығатын едім. Өмірімді быт-шыт қылатын едім да. Яғни бұл жерде Алланың мейірімін көреміз да бұл жерде. Алла Тағала осы ситуация арқылы сізді шатасудан, қателесуден, адасудан қорғап жатыр да негізінде. Вот. Мынау серік қосу деген нәрсе бар да шариғатта. Яғни Алланың орнына басқа біреуден дәмету, үміт ету. Былай тікелей айту бар и сосын бейсаналы түрде бар. Оны қазақта айтады, адамнан сұрасаң екі көзің шығады, Алладан сұрасаң екі бүйірің шығады. Сол біз бейсаналы түрде Алланы емес, адамды қойып қоямыз да алдымызға. Адамға табына бастаймыз. Осы міне менің көмекшім. Осы мені құтқарады деп. Осы маған ақша береді деп ше. Сол кезде уже подсознательно біз типа Құдай керек емес, маған осы керек деп атырмыз да. Түсіндіңіз ба? И сосын бізге уже сынақ жібереді, сабақ жібереді.
Үйретет бізді, тәрбиелейді сөйтіп. Сен маған сөз берген едің ғой. Есіңде ма деп. А, я, я, я деп, егер сабақты қабылдап қайтсақ, тәубеге келсек. Онда сол үшін бізге сабақ бер, әне, сүйіншісін береді. Жақсы бір күшті не осы өмірде, не келесі өмірде. Түсіндір алдың ба? Мәләдеш. Тұрсам бола ма тұра? Енна. Жо, бір сұрақ қой. А, болма. Тек бір сұрақ, я. Жақсы, рахмет. Сау болыңыз. Сәттілік. Рахмет. Жақсы, рахмет. Жақсы. Енді сүйіншісін күтіңіз. Алладан. Рахмет сізге. Жақсы. Сүйінші әртүрлі болады, сүйінші әртүрлі болады. Материалдық жағдай көтерілуі мүмкін, рухани деңгей көтерілуі мүмкін, тосын сыйлар болуы мүмкін, көңіл күйіңіз бір керемет, ашық, жарқын болуы мүмкін, энергия пайда болуы мүмкін. Тағы қандай? Түсіңізде бір күшті нәрсені көруіңіз мүмкін да, аян ретінде. Немесе Алла Тағала жәннат нәсіп етуі мүмкін. Енді әркім оны Алла біледі, мен білмеймін. Бірақ әйтеуір бір сүйіншісін береді иншалла. Так, не дейді мына жерде? Менің есімім Диана, жасым 16-та. Менің есім жасыма сай салмақта емеспін. Дәрілерден қолдандым. Докторға бардым, фитнес жасадым, но ешбірін пайдасы болмай жатыр. Маған психолог жағынан дәрені көрсетіңізші дейді. Жеке қабылдауға жазылып көріңіз енді. Саламатсыз ба, Жәннат ханым? Саламатсыз ұстаз. Қалайсыз? Жақсы, шүкір. Қайсызыңыз? Жақсы, жақсы, аман есен. Жай хабарластыңыз ба? Сұрағым бар еді. Сіз уже не жетті өткен жолғы эфирде тоже қалаға сұңмай қалдым, алдындағы үш күндік эфирде. Иә, иә, иә. Қандай, қандай сұрақ? Қоя беріңіз. Менде қарым қатынас. Иә, кіммен? Ер адамдармен, қоршаған ортамен, достарыммен, барлығымен нашар. Иә, енді кіммен? Кіммен қарым қатынасты талқыламақшысыз? Ер адамдармен де нашар, сол ер адамдармен қарым қатынасты жақсартқым келеді, айналамдағы адамдармен. Тұрмыстасыз ба? Жоқ. Бойдақсыз ба? Бойдақпын. Нешедесіз? 30-дамын. Әлі тұрмыс құрған жоқсыз? Жоқ. Не үшін тұрмыс құрғыңыз келеді? Отызда насып барамын дейсіз ол. Кім мені алады? Жігіттер қайда өзі? Білмеймін, сол сұрақ қинап жүр мен ұстаз. Сұрақ сізді қинап жүр? Ай, ай, ай. Қиналсаң туып ал деген екен баяғыда бір кісі. Сұрақ қинамайды адамды. Сұрақ қинамайды ғой, сұрақтың қандай күші бар қинайтындай. Ол не әзірейіл ма, или мүнкар, нәкер ма, или бір не деші да, анау маньяк па қинайтындай. Енді жауап таппағаннан кейін қиын шақ болады ғой бізге. Жауап бар ол әрдайым. Сіздің жүрегіңіз не айтып жатыр? Білмеймін, жүрегімде тыныштық жоқ. Жүрегіңіз тыңдап көріңіз. Как будто өзімді бір айналамда вроде бәрі нормально, бірақ өзімді жалғыз сезінемін. Бір ішкіммен қарым қатынас жоқ сияқты. Ер адамдармен де, жұмыстастармен де, қасындағы кісілермен, достарымен де ішкіммен. Ну давайте көз алдыңызға идеалды ер кісіні елестетіп көріңіз. Жас нешеде? Жасы өзімен қадастысы болады. Или бір жасты екен. Жас нешеде? 31, 32? 31.
31'de. O жасы 31'de. Ер кісі. Қазақ па? Қазақ. Қай жақтан? Батыс, солтүстік, оңтүстік, шығыс. Разница жоқ. Бар. Қай жақтан? Главный қазақ. Африкада қазақ та бола береді ғой. Мен өзім Өзбекстанның азаматшасымын ғой. Тезірек. Батыс, шығыс, оңтүстік, солтүстік, орталық. Батыс. Батыс. Или Алматы. Батыс или Алматы. Нақты қайсы? Алматы ма? Батыс па? Мейлі Алматы. Алматы. Окей, 31'де қазақ Алматыдан. Ары қарай бойы. Бойы 1,70-1,75 о шамада. 1,75. 1,75. Салмағы 75 ті. Самалар нормально 75. Окей. Руши. Орта жүз. Ұлы жүз. Кіші жүз. ару білмейтін ол жайлы ойланаттым ару жайлы Айтсаңшы тезірек. Қай жүзден? кіші жүз Кіші жүз. Өзіңіз қай жүз? кіші жүз Аха, кіші жүзден қалаватсыз кіші жүз болсын. ба? Окей, кіші жүз. Так. Материалдық экономикалық жағдайы қандай? Айлық табысы қандай? Аяқ табысы нақты айтылу керек па? Иә? Қанша мың? Қанша миллион? Аяқ табысы 1,5-2 миллион. 2 миллион. Давай 5 миллион дейік. 5 миллион болса да болады. А? 5 миллион болса да болады деймін. Енді Құдай беріп тұрса неге айтпасқа? 5 миллион алды. Құдай беріп тұрса неге айтпасқа? Окей, 5 миллион или қызғанмапсыз ба деп әзіл ғой. Жақсы, 5 миллион. Ары қарай. Рухани деңгейі. Рухани деңгейі жақсы болу керек. Өте жақсы ма? Өте жақсы иә. Көркем мінезді ма? Көркем мінезді иә. Боқтамайды, темекі шекпейді, арақ ішпейді иә. Енді ол жақтарын былай бүйтіп детально ойламаппын бірақ мен арақ ішпейді шекпейді баяғыда маған жігіттер айтса арақ ішпейді шекпейді десе мен уже нервничать маған неге сөйтіп солай айтады деген сияқты Арақ ішпейді, темекі шекпейді. Солай ма? мені арақ ішпейді темекі шекпейді Или арақ ішіп, темекі шеге берсін ба? жоқ Окей, арақ ішпейді, темекі шекпейді. Көркем мінезді. Намаз оқиды да? Или оқымай ақ қойсын. Окей. Тағы қандай критерийлері бар? Қалаулар. Тағыма Қамқор. Түсінетін. Алақанына қамқоршы салып жүретін. Қорғайтын. қорғайтын ғылыми бір бірімізді түсіне алатын Батыр. Батыр, адал, әділ. әділкеш Сенімді. Жауапкершілігі бар. Болды ма тағы? Тағы қандай? тағы андай болады ғой бір ер адамдарды көрсін бір іші арыстан сияқты байқайсың соны Қалай? Арыстан сияқты? иә Жесткий ма?
жоқ, Ha, өмірде ма или төсекте ма? екеуінде де. Точно? Точно. Окей. Кетті. Все, болма? Елестеттіңіз ғой, көз алдыңызды, тұр ғой. Аха. Вот. Енді көз алдыңызда тұр сол адам. Сізде қандай сезім? Менде ма? Білмеймін, андай бір Қандай? бір түрлі сезім, Қандай? қанша сезім жоқ. Қандай түрлі? Қандай түрлі болып отыр? Жақындап көріңіз. Қандай сезім? Андай қорқыныш. Қорқыныш? Қорқыныш. Андай не тұр алдында, көз алдында крест тұр. Крест? А, икс деген ба? Армандама деген сөз ғой ол, иә? Мұндай жігіт жоқ, армандама. Мұндай жігіт жәннатта. Бар ғой, мен осы кезге дейін бар ғой, маған қанша жігіттер үйленейікте солай ұсыныс жасады, менде сондай болады, автоматически сондай болады. Сбежавшая невеста дейсіз ғой. Жақсы. Крест дейсіз ғой, қорқыныш. Қай жерде тұр қорқыныш? Қорқыныш кеудемде, мына тамақ жолыма жақын. Мойында ма? А, мойынның астында, кеуденің жоғарыда? Иә. Мойынның А, асты, кеуденің жоғарыда. мойынның асты, кеуденің жоғары міне. Иә. Сіз қазір мен көріп тұрсыз ба? Жоқ. А, значит, мына жерде тұр. Сол жерді ұстаңыз қолмен. Қолмен ұстадыңыз ба? Енді неден қорқып жатсыз қазір? Неден қорқып жатсыз? Білмеймін. Аяқ қолым ұзап кетті уже. Аяқ қолым ұзап кетті. Вот. Андай тыныс алуым бар ғой, не істеп кетті. А, үдеп кетті. Күшейіп кетті, иә. Күшейіп кетті. Қысылып жатқан сияқты. Қысылып жатырмыз, иә. Ауа жетпей жатқан сияқты. Вот. Значит, денемізде қалып қойған қорқыныш. Өткен шақта бір нәрсе болған. Дұрыс па? Еркісімен байланысты. Кіреміз ішіне. Қорқыныштың ішіне кіреміз. Кірдіңіз ба? Ары қарай кеттік. Түбіне барамыз, түбіне сүңгиміз. Тура осы сезім бірінші рет неше жаста болды? Бірінші рет неше жаста болды? Бір оқиға есіме келіп жатыр. Бір ол екі оқитын кезінде папам жұмыс істеді. Иә. Мамам теңшегін түйіп, папамды қуып шықты дейтін жұмыс жасамай. Қалай қалай? Теңшегін түйіп, папамды қуып жіберді. Кім? Мамам. Мамам. Жұмыс жасамайсың деп? Иә. А, сосын? Сосын папам кетіп қалды. Кетіп қалды. Иә, мен сол кезде қатты қорыққанмын, сол папамнан айырылып қаламын деп. А, әкемен айырылып қаламын ба деп қорықтыңыз? Иә, мамама даже ештеңе айта алмағанмын, тек сондай қорқыныш болды менде жүрегімде. Папамды көре алмай қаламын деген. Жақсы. Содан кейін? Одан кейін арадан бір 3-4 күн өтіп, папамның туысқандары әкеліп, мамаммен жарастырып, одан кейін жақсы болып кетті. Тамаша. Бірақ сол кезде, а? Тамаша. Жақсы, онда қазір сол екінші класта, иә? 8 жастасыз ғой сонда. 1-2, иә. 8 жаста, 8 жастағы Жаннат қорқып қалды. Сол кезде
сол қорқыныш осы жерде қалып қойды жаңа жерде. Енді сол қорқынышты жіберге босатуға дайынсыз ба? Дайман. Қайттан сол оқиға ораламыз. Сіз қазір сол 8 жастағы Жәннаттың халінде тұрсыз. Бірақ қазіргі жастағы көзқараспен қарап тұрсыз. Сіздің мақсатыңыз қазір ана жердегі қорқынышты шығару. Көз алдыңызда жаңа оқиға болып жатыр. Ұрыс, дауласу, айғай, шу, қорқыныш. Әкеңізді қуып жіберді. Сол кезде сіз анаңызға ма, әкеңізге ма, кімге айтқыңыз келді? Сезіміңізді. Сезімім мамама айтқым келді. Папама кетті деп айтқым келді. Онда бірінші мамаңызға барыңыз, қорқынышты жинаңыз екі қолға, екі аяққа. Анаңызға барыңыз, жаңағы 8 жастағы қыз анасына барсын. Бардыңыз ба? Енді кішкене сол қорқынышты жинап, қолға жинап, аяққа жинап, соны іске асыру керек қазір. Дайынсыз ба? Үш, екі, бір, кеттік, алға қарай жүреміз. Жүрген сайын қорқыныш аяқтан шыға бастайды. Анаңыздың қасына барыңыз, қолынан ұстаңыз. Дайынсыз ба сөйлеуге, айтуға? Не деп шақырасың мамаңызды? Мама, апа или ана? Апа. Ана, апа да? Апа, кешірім сұраймын. Сізге Апа. ойымды, сезімімді Сұраймын. білдірсем бола ма? Сізге ойымды, сезімімді білдірсем бола ма? Не дейді апаңыз? Мамам кішкентай бірдеңе айтсам айқайлап жіберетін еді, сол ештеңе айта алмайтын мында. Сол қорқыныш жаулап алған мені, бірдеңе айтсам айқайлап жіберетін. Бірақ қазір Содан бізге айту ішімде керек. қатты қорқыныш болып тұр, андай қашып тұр содан. Қазір айту керек бізге. Айттыңыз ба? Апа, сізге сезімімді айтсам болады ма? Мен Мен қорқып тұрмын. қорқып тұрмын. Мен қорқып жатырмын. Мен қорқып жатырмын. Білесіз ба не үшін? Білесіз ба не үшін? Енді айтыңыз не үшін екен. Папамды көре алмай қалам ба деп қорқып жатырмын. Папамды қумаңызшы, үйде қалсыншы. Тағы. Мамам андайды андай тыңдамағанда, или мен өзім сөйтіп ойлаған ба, мамам ешқашан мені тыңдамайды. Бірдеңе айтсам айқайлай жібереді. Сөздерім бәрі ішімде қалып кеткен. Әлжер асыл дегенде мен сөздерім ішімде қалып кеткен. Содан қорқыныш күшті мінезі. Енді айтсаңызшы сонда. Күтіп отырмыз ғой. Анамнан да ұрсып айқайлай
Танагандар маған ұнамайды, соларды айтып Давайте көп қоямын. сөйлемей, просто айтайық. Бұл Мамасы жерде папа. фокус өзіңізде болсын. Мамаңызда емес, әкеңізде емес. Бұл Түсіндім. жерде сіздің мақсатыңыз просто сезімді шығарып жеткізу и все. Апа, сіздің мені тыңдағаныңызды қалаймын. Мені түсінгеніңізді қалаймын. Менмен жақсы қарым қатынаста болғаныңызды қалаймын. Мені өзіңіздің президентіңіз ретінде, сон президентіңіз ретінде қарағаныңызды, солай қабылдағаныңызды қалаймын. Мен сезінгім келеді сіздің қызыңыз екеніңіз, сіздің президентіңіз екеніңізді сезінгім келеді. Жақсы. Айтқым келеді мен сізге жақсы көретінімді. Сіздің де мені жақсы көретініңізді естігім келеді. Сезінгім келеді, мейіріміңізді, махаббатыңызды сезінгім келеді. Жақсы. Тағы? Әр сәт мені қиналғанымда мені тыңдағаныңызды қалаймын. Мені қолдағаныңызды қалаймын. Болды ма, айтып болды ма? 8 жастағы Жанат. Папамды олай ұрыспаңызшы. Папамды мен өте қатты жақсы көремін. Папамнан айырылып қалудан қорқамын. Қайтып көре алмай қалудан қорқамын. Папам негізінде жақсы адам. Өте жақсы адам. Все? Аха. Молодец, молодец. Жарайсыз. Супер. Қандай сезім? Енді екі қолыңызды сілкіңіз, жерге ұрыңыз, аяғыңызды жерге ұрыңыз, таптаңыз, жіберіңіз қорқыныштарды денеңіздегі. Аяғымда бұл кішкене қалып тұрған сияқты болып тұр. Енді ұрсаңызшы, таптасаңызшы, или секіріңіз. Қолдарым да ақ кетті. Молодец. Тамаша. Аяғымда құпия қалған сияқты. Иә, енді әкеңізге айтыңыз. Сол, 8 жастағы. 8 жастағы. 7-8 жастағы. 8-9 жастағы, иә. Папа, кетпеңізші. Сіздің кеткеніңізді мен қаламаймын. Сізбен бірге болыңызшы. Мен сізді өте қатты жақсы көремін. Қорқамын мен сізден, айырылып қалудан. Көре алмай қалудан қорқамын. Папа, мен сізді өте қатты жақсы көремін. Кетпеңізші. Сіз маған өмір қараңғы, папа, кетпеңізші. Мен сізді өте қатты жақсы көремін. Бәрекелді. Все? Болды ма? Молодец.
Жарайсыз. Энди жаңа аягыңызда коркунучту жибериңиз. Жерге. Жерге оруп, жерге таптап. Жа, жибердик па? Сол жак аягымда тур аз кичкене. Энди Сол жак жаңағы аягымда калган сыяктуу болуп Енді тур. жаңаға кімді елестетіп көріңіз? Ер адамды. Қайтадан. Елестеттіңіз ба? Қандай сезім? Сезім өзгеріп жатыр. Алдыңғыда андай қысылу болып, бір өзімді шимай креско тастағам ғой. Қазір мына ашылып жатыр. Тамақ жолдарым ашылып жатыр. Кішкене өзім спокойно демалып жатырмын. Бана ер адам қасында кәдімгі қысылып қалған сияқты сезім болды. Ол жерден кет қаш деген сияқты. Өзімді бүйтіп жауып тастаппын. Ана кісі кетсе, как будто мен жеңілдеп жеңіл болатын сияқтанды. А енді прямо тыныс алуым жақсарды. Енді жақындап көріңіз. Все? Бардыңыз ба? Жақындадым. Бірақ қуаныш сезім жоқ. Иә, неге жоқ білесіз ба? Неге жоқ? Жоқ, білмеймін. Қандай ой келді бірінші? Андай нейтрально, қуанышта емес, қорқынышта емес. Қандай ой келді? алды бір тұман сияқты болып тұрады ғой, анық емес, сол сияқты болды. Сондай ой келді. Тұман анық емес. Өйткені бір сұрақтың жауабы жоқ. Не үшін деген? Не үшін және кім үшін деген? Күйге шығу ма? Иә. Сол сұрақтың жауабы болмайынша сезім болмайды да. Түсіндіре алдым ба? Сондықтан сол сұрақтың жауабын іздеу керек та. иә өзіңізден іздеу керек. Өйткені мен үйленетін кезде мен өзіме сол сұрақты қойған болатынмын. Мен не үшін үйленемін? Мен сол сұрақтың жауабын таппадым вообще. Қанша уақыт іздедіңіз? Сіздің курсыңызға болды, 2 жыл болды мен қатысқаныма. Содан бері ізденісте жүрмін ғой. Өтірік сияқты. Білмеймін. Мен сене алмай тұрмын. Блокноттарыма жазамын, неше күйеуге шыққым келеді. Күйеуге шыққым келеді, бірақ нешін екенін білмеймін. Жоқ, күйеуге шыққым келеді деген ол сұрақ емес. Ол қалау. Сұрақ ол не үшін шыққым келеді? Не үшін деген жазамын ғой, ары қарай жоқ. Не үшін деп жазудың керек емес, не үшін деп өзіме сұрақ қоямын мен. Алмас, сен не үшін үйленесің деп. Қанша рет сұрақ қойдыңыз өзіңізге? Жанна, сен не үшін тұрмысқа шығасың деп. Өткен бір жылдықта ұзақ уақыт қойдым ол сұрақты. Сол бір жылдан бері Неше рет сұрақ қойдыңыз? қойдым. Қанша уақыт қойдыңыз? Неше рет? 15-20 рет қойдым. Сіз айттыңыз, типа 2 жыл бойы үздіксіз қойып келе жатқан сияқтымын деп. Сіз 20 рет қана қойған екенсіз. Маған керек па, сізге керек па тұрмысқа шығу? Маған керек.
Енді. Именно ол керек екенін түсіну үшін. Түсіну үшін. Саналы түрде. Ал мен жаңа сұраққа жауап беру керек болады. Не үшінге ма? Не үшін мен тұрмысқа шығамын? Тұрмысқа шығу үшін шығамын? Ол дұрыс емес. Өйткені тұрмысқа шыққаннан кейін ол мақсат орындалады. И все, одан кейін болды. Миссия бітті. Не, содан кейін ажырасамыз ба қайтып? Менде андай болады да, как будто бір ішімде жаңағыдай бір жарты сияқты сезінемін. Өзімді сонда бір жетіспей тұрған анадай полностью адам ретінде сезінбеймін да. Неге? Не үшін? Білмеймін. Ізденіңіз. Ізденіңіз. Білім алыңыз. Оқыңыз. Құр отырғаннан ештеңе шықпайды. Білім алу керек. Іздеп жатырмын. Ұстаз іздеңіз. Тұлға болып қалыптасу керек. Менің ойымша Сол іштей әлі бойынша кішкентай ізденіп баласыз. жатырмын, тұлғалық қалыптасуды. Сол іштей бірдеңе жетіспейді менде. Ана адамдармен қарым қатынас жасағанда да бір мынандай болып тұрады да, олар мені мақұлдаса екен, если олар мені мақұлдаса менде жақсы бәрі деген сияқты. Сол ана жетіспей тұрған нәрсені сонымен толтырғым келе ма, Сырттан. сондай бірдеңе болады. Сырттан толтырып отырмыз. Сосын банағы ішкі менім андай қорқып тұрады, бана мамамнан қалып кеткен қорқыныш шығар деп ойлаймын соны кіші бала кезімдегі. Жо, енді біреу шықты ғой қазір ғана. Значит, сондай сияқты дүниелер болуы мүмкін. Анаға сонда қорқынышым сол қазіргі ер адамға деген жаңағы неге байланысты болып тұр ғой, иә сонда ер адамды өзімнен алыстатқаным. Енді жаңа оқиға қарайтын болсақ, сіздің ана сол кезде анаңызға деген реніш, ашу, кек, тергеу, неге анам қуат әкемді деген секілді. Ананы қабылдамау, соның барлығы өзіңіздің ана болуыңызға кедергі болады. Мен сізге өткен жылда эфирге шықтым ғой, Білем ғой. сол иә мамамды мамамнан кешірім сұрадым. Сол кезде анандай сол кезде түсіндім, что мамам ананың кіршіксіз сезімін сол кезде түсіндім. Содан бері мамамды жақсы көруді бастадым. Нормально. Молодец. Ешқандай ана ішімдегі ашулар уже жойылып жатыр жайлап жайлап. Бәрекелді. Сонда мен Негізі жақсымын. курсқа қатысқан дұрыс деп ойлаймын. Курсқа қатысым керек. Мен оқығанда 3 айлық еді ғой, төртінші ай әлі болған жоқ еді. Сіз 42-ші топта оқисыз. Одан бері көп нәрсе бар ғой. Көп нәрсе өзгерді. Қатысамын тағы да, Құдай қаласа. Мен байымынға да қатысқым кешір. Ал мен 120 күндікке қатысқан дұрыс сияқты. Содан Бірінші кейін ма? барып, MB курсына қатысуға болады. Ал мен қарым қатынасты дұрыстап алсаңызшы. Как раз жаңа сабақтар бар қарым қатынасқа байланысты 2-ші айында. Сол сізге көмектеседі деп ойлаймын. Біз қазір Сол тек қош. қана кішкентай бір бөлшегін ғана аштық. Кішкентай ғана бір бөлшегі ғана ашылды. Ал әлі менің ойымша біраз гештальттар бар сияқты жалмаған. Травмалар Бұрын бар әше сияқты. көп болған екен да онда. Мен ол курстан кейін әше жақсы болып қалдым негізінде. Уже Ары қарай характерім өзгерді. жоқ, сол жақта үйренген нәрсені ары қарай жалғастыру керек. Ал сіз жалғастырмағансыз. Менің ойымша.
тоқтап қаласыз. Вот. Но кейбір адамдар бір өткеннен үйренбейді. Кейбіреулер екінші, үшінші, төртінші рет өткеннен кейін ғана саналы түрде түсінеді. Содан кейін барып ықылас пайда болады. Содан кейін барып өз мәселесін өзі шешетіндей болады. Жақсы. Сау болыңыз. Рахмет Наурыз құтты ұстаз, болсын. Алла разы болсын. Амин, амин. Сізге де. Сау болыңыз. Жақсы, жақсы. Рахмет. Так. Окей. Соңғы адаммен болған сұхбаттан қандай түйін жасадыңыздар? Қандай инсайт алдыңыздар? Комментарийге бөлісіп қойыңыздар міндетті түрде. Егер Инстаграмнан қарап отырсаңыз Инстаграмда, Ютуб болса Ютубтан, Телеграм болса Телеграмнан. Құдай қаласа. Енді Құдай қаласа, келесі аптада мен Шымкентте боламын. Жоқ, осы аптада Шымкентте боламын. Шымкент қаласында 27-ші наурызда, жексенбі күні бір күндік VIP интенсив болады. Бір күндік VIP интенсив болады. Орындар аз қалды, қателеспесем. Ол жайлы программаны, ол жайлы құны, ақысын осы видеоның астында қойып қоямын. Нөмірді сол нөмірге WhatsApp-қа жазып біліп алсаңыз болады. Қазір скидка жүріп жатыр. Сосын мынандай бір ұсыныс бар. Егер бүгін кешке дейін көп адам қолдау көрсетіп жатса, онда сенбі күні 3 сағаттық семинар өткізсек пе деп отырмын. Шымкент қаласында семинардың бағасы қолжетімді болады. Онлайн, офлайн. Онлайн, офлайн. Онлайн 5000, офлайн 10000 теңге. Егер я өтсеміз деп и минимум 20 адам қатысуға дайын болса, онда біз суббота күні 11-ден 2-нің аралығында семинар өтсеміз, Құдай қаласа. Практикалық семинар жасаймыз деп отырмын, ойымша. Мынау қарым-қатынас кризисінің оңтайлы, тиімді шығу жолдары деген тақырыпта. Енді ары қарай жаңалықтарымыз алдымызда Рамазан айы келе жатыр. Рамазан айы. Қасиетті Рамазан айы. Сол қасиетті Рамазан айында біздің 99-шы томымыз басталады. То есть Рамазанмен бірге 99-шы томымыз басталады. 99-шы томымыз 3-ші сәуірде деп отырмыз. 3-ші сәуірде деп отырмыз. Құдай қаласа. 3-ші сәуір. 3-ші немесе 4-ші сәуірде бастаймыз. 3-ші немесе 4-ші сәуірде бастаймыз. 99-шы топ. И бір қызығы, ассоциация 99 Алланың есімімен. Еще қасиетті аймен басталады. Сол қасиетті айда біліммен бастасаңыздар, иә, біліммен бастасаңыздар. Менің ойымша әрі білім алу жағынан сауап алуға болады. Сауапты іс қой негізі білім алу. Білім алған адамның аяғының астына періштелер қанат төсейді. Білім ол нұр. Рамазан айында тозақ есіктері жабылады, жәннат есіктері ашылады. Яғни білім жолына түскен адам жәннатқа апаратын жолды жеңілдетеді деген бар. Сонда жәннаттың есігі ашылған кезде сіз білім ала бастасаңыз, онда жәннатқа апаратын жолыңыз одан сайын жеңілдейді деп ойлаймын, Құдай қаласа. Сосын тағы бір мынандай акция ұйымдастырып жатырмыз. Рамазанның құрметіне деп, сол 99-шы топтың бірінші модулін тегін
өтуге. То есть кез келген адам қазірден бастап 99-шы топқа тіркеле алады. Бірінші модульді өтуге. Бірінші модуль ол алғашқы 4 күндік. Қателеспесем. Алғашқы 4 күндік те болады. Яғни 120 күн марафонның бірінші 4 күндігі тегін. И соған сіздер қазірден бастап тіркеле аласыздар. Ары қарай ақылы болады. Ары қарай ақылы болады. Яғни 4 күннің ішінде сіз біріншіден курстың дәмін сезінесіз. Мүмкін кейбіреуіңіз әлі түсінбей жүрген шығарсыз, сезінбей жүрген шығарсыз. Сөйтіп ары қарай кейін шешім шығарасыз. Жалғастырам, жалғастырмаймын, жалғастырам, жалғастырмаймын деп. Келістік па? Тоже ол жайлы ақпаратты осы видеоның астына қойып қоямын. Көріңіздер и қазірден бастап тіркеле беріңіздер. Сосын сәуірдің 3-іне немесе 4-іне 99-шы топ басталады. И Құдай қаласа бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Жаңағы нәрсені естен шығармасаңыздар, Шымкентте уже VIP интенсив ол уақыты бекітілді, 27-сінде болады. Ол жерде максимум 15 адам ғана қабылдай аламыз, одан артық қабылдай алмаймыз. Ал 26-сына сенбі күні сағат 11 мен 2-нің арасында практикалық семинар өткізуге қалай қарайсыздар? Егер иә өткізіңіз десеңіз, онда өтсеміз. Құдай қаласа. Оның бағасы офлайн 10 мың, онлайн 5 мың деп отырмыз. Иншалла. Тақырып қарым-қатынас кризисінен оңай тиімді жеңіл шығу жолдары. Ізгі ниет пен рухани ұстазыңыз Алмас ақын. Мен сіздерге шын жүректен бақыт, қуаныш тілеймін. Келесі сабақтарда кездескенше сау саламатта болыңыздар. Айтпақшы, 10 ер адамға, 10 әйел адамға осы бүгінгі сабағымызды бөлісіп қойсаңыз, бірінші сабақты 10 ер адам, 10 әйел адамға бөлісіп қойсаңыздар. Окей? Онда Шымкентте кездескенше сау саламатта болыңыздар. Айтпақшы, ертең таңғы 7-те екінші сабағымыз болады. Ертең де талқылаймыз. Ертең де таңғы 7-те дайын отырыңыздар. Сау болыңыздар. Айтпақшы, сұрақтарыңыз бар ма? Мына жерде сұрақтар қойып жатыр. Офлайн өткізіңізші дейді. Қайда өткіземіз? Иә, өткізіңізші дейді. Керемет өткізіңіз дейді. Жақсы. Онда комментарийға жазыңыздар. И біз сосын кешке қарай шешім шығарамыз.